тәуелсіздік алған тұста ұлттық валютаға деген қажеттілік пайда болды банкнот басып шығаратын бірнеше елдің тәжірибесін зерттей келе мамандардың таңдауы британиялық шағын компанияға түсті дела 4 жылдық тарихы бар әлемнің 140-тан астам елі үшін банкнот жасап шығарған компания бұдан бөлек мұнда төл құжаттар жүргізуші куәліктер және банктерге қажет жабдықтар жасалады төл теңгеміздің тарихын білетін қызметкерлер мұнда әлі күнге дейін жұмыс істейді солардың бірі крис метюс студиялық менеджер ол 30 жыл бұрын отандық суретшілерімізбен бірге теңгенің бет пенесін жасаумен айналысыпты яғни қазақстан үшін дайындалған банкноттардың бірінші топтамасын ол әлде ұмытпаған абай портретін жасауға ат бұл еңбегі үшін ерекше мақтан тұтатынын жеткізді негізі қазақстандық дизайнерлер англияға өте мықты идеялармен келеді біз оларға қолдау ғана білдірдік суретшілеріңіз банкноттарда қазақ мәдениеті мен тарихын барынша көрсетуге тырысты деді крис Мэтьюс қор нарығында доллар бірнеше күн қатарынан арзандап жатыр қазақстан қор биржасындағы сауда саттық қортынсы бойынша бір доллардың теңгеге қатысты бағамы төмендеді күндізгі сауда саттық мәліметіне қарағанда доллар бағамы нөлде теңгеге төмендеп 1 доллар төрт жүз теңге болды ата кетейік ұлттық банктің жыл 90-дағы ресми бағамы бір доллар үшін төрт жүз теңге ал курс кзетің мәліметінше алматыдағы ақша айырбастау пункттерінде доллардың сату бағамы 469 да бес теңге ал сатып алу төрт жетпіс екі де бес теңге сонымен қатар астана қаласы бойынша сату бағамы төрт жүз алпыс сегіз теңге болса сатып алу төрт жүз жетпіс бір теңгені құрайды ал ресей рублі жетіде жиырма үштен жетіде жиырма сегіз теңге аралығында саудаланып жатыр қазақстан республикасының ұлттық банкінің дерегіне сәйкес ресей рублінің орташа бағамы қазір жеті де қырық тоғыз теңге болды шетелдік инвестиция есебінен жүз отыз мың жұмыс орны ашылады ірі өнеркәсіп кәсіпорындары мен халықаралық корпорацияларды қазақстанға көшіру бағытында алпыс компаниямен жүргізілген жұмыс нәтижесін беріп отыр қазақстан республикасының сыртқы істер министрінің бірінші орынбасары қайрат омаров үкімет отырысында осындай мәлімет айтты нысаналы көрсеткіштерге қол жеткізу үшін шетелден тікелей тартылатын инвестициялардың көрсеткіштерін алдағы жылдарға оң серпінді сақтай отырып бөлу көзделген яғни екі мың жиырма үш екі мың жылдардың болжамды көрсеткіштері екі мың жиырма алтыншы жылға дейін инвестициялық саясат тұжырымдамасына сәйкес келеді жыл басынан бері жалпы сомасы үш миллиард доллар болатын үш мыңнан астам жұмыс орны құрылыпты тағы бес жоба іске қосылады деп күтілуде деді бірінші вице министр сондай ақ ол әлемнің отыздан астам елінен сегіз жобаға жиырма да жетпіс бес триллион теңгеге инвестиция тарту көзделгенін атап өтті осының арқасында жүз отыз мың жұмыс орны құрылады қазақстан аумағында ірі өнеркәсіп кәсіпорындары мен халықаралық корпорацияларды көшіру процесі жүріп жатыр бүгінгі таңда алпыс екі компания бойынша нақты нәтиже бар көрінеді қазақстанда яндекс такси тарифтеріне қатысты тергеп тексеру амалдары басталды қазақстан республикасының бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі төрағасының бірінші орынбасары рустам ахметов мемлекеттік органның азық түлік ұялы байланыс және такси бағаларын тұрақтандыру жөніндегі жұмысы туралы айтып берді баспасөз қызметінің хабарлауынша қазақстанда такси нарығындағы яндекс такси тарифтеріне қатысты тергеп тексеру әлі де жалғасуда бұл ұйым 17-20% комиссиялады комиссия және динамикалық баға белгілеуді қолданады әсіресе жаңбыр қар мереке күндері тұтынушыларға қызмет түрі сұраныстың артуына байланысты айтарлықтай қымбатқа түседі егер монополиялық жоғары бағалар анықталса онда шаралар қабылданып комиссия төмендетілетіні айтылған